өзінің бас пайдасы мен мүддесі үшін қызмет бабын асыра пайдаланды деп айып тағылған Павлодар облысының бұрынғы әкімі Болат Бақауовтың үй қамақтағы мерзімі 3 айға дейін ұзартылды. Яғни 13 мамырға дейін. Жедел тергеу тобы жетекшісінің мұндай өтінішін қалалық мамандандырылған тергеу сотының судьясы қанағаттандырды. Сот отырысы мобильді бейне конференция арқылы өткен. Павлодар қаласы мамандандырылған тергеу соты судьясының қаулысымен 2020 жылғы 10 сәуірде жедел тергеу тобы жетекшісінің Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы қылмыстық қудалау қызметінің басшысымен келісілген қылмыстық кодекстің 362 бабы 4 бөлімі 3 тармағымен көзделген қылмысты жасауда күдікті Павлодар облысының бұрынғы әкімі Бақауовқа үй қамақ мерзімін 3 айға дейін ұзарту туралы өтініш хаты қанағаттандырылды.